Биыл инфляция деңгейі 7,2%-ға жетті, азық-түліктің үлесі 9,3%. Осылай деген сенатор Ақылбек Күрішбаев ауыл шаруашылығы министріне мемлекет реттейтін азық-түліктер тізімін қайта қарап, оны кеңейтуді ұсынды. Ресейде әлеуметтік маңызы бар азықтар тізіміне 24, Беларусьте 28 түрі енген, ал бізде ол тізім 19 түрлі азық-түлікпен шектелген. Россия мен Украинаға келетін болсақ, бұл жерде де Россияда, Украинада мысалы бізге тән емес біраз азық-түлік түрлері бар. Мысалы жаңа шошқа еті олардың тізімінде бар, анау кептірілген балық, мұздатылған балық деген сияқты бар. Мысалы Белоруссияда мынау көкөністер жоқ, бізде көкөністер бар. Бірақ құрметті Ақылбек Қазығұлы, сіздің ұсыныңызды мен қолдаймын. Менің айтып отырған ұл шошқаның еті емес. Бізде мына қой еті, содан кейін жаңа жылқы еті реттелмейді, бағасы реттелмейді. Содан кейін алма жоқ, жалпы жеміс-жидек жоқ толықтай. Содан кейін жарманың небір түрлері жоқ біздің тізбеде, реттелмейді мемлекетпен. Одан кейін мына балалардың тағамы, бұл да мағызды бағыт қой. Сондай ақ сенаторлар қынадай қырылып жатқан жылқыларға қатысты мәселені төтесінен қойды. Қызылорда мен Маңғыстау өңіріндегі шаруалар жыл жинап, еліміздің түкпір-түкпірінен жемшөп жинап жүрген айтты. Салаға жауапты министрліктің сылбыр қимылын сынға алды.